Good day, pupils. How are you today? Let's start our English lesson. Please take your books and your copybooks and go to page number 75. And today's our new theme is about an email about your holiday. Сәлеметсіз ме, балалар? Ағылшын тілі сабағын бастаймыз. Здравствуйте, ребята, начинаем английский урок. And we'll start with the new words, vocabulary. Please listen and repeat. Arrive. Arrive. Прибывать. Келю. Chilly. Chilly. Прохладный. Салкын. Explore. Explore. Изучать. Оқып білу. Home. Home. Дом. И. Protect. Protect. Защищать. Охранять. Қорғау. Sightseeing. Sightseeing. Осмотр. Достопримечательности. Көрікті жерлерді тамашалау. Species. Species. Виды животных, птиц. Жануарлардың, құстардың түрі. Tour. Tour. Экскурсия. View. View. Вид. Панорама. Көрініс. Панорама. Please write down these new words in your copybooks with their translations. Жаңа сөздерді дәптерлеріңізге жазып алыңыздар. Записываем новые слова в тетради. And the task one. Look at this text and then read it carefully. Бірінші тапсырма. Берілген хатқа көңіл аударыңыздар және оқып шығыңыздар. Первое задание. Прочитайте внимательно данное письмо. And the task 2. Read the email and complete the gaps 1, 2, 4 with the missing sentences A, B, C or D. Екінші тапсырма. Берілген хатты оқи отырып, қалып кеткен сөйлемдерді толықтырып шығыңыздар. Второе задание. Прочитайте внимательно данное письмо и поставьте пропущенные предложения. Task 3. You have to give the answer to this question. What is each paragraph about? Үшінші тапсырма. Бұл тапсырмада әр параграфтың не жайлы екенін анықтап жазып шығыңыздар. Третье задание. Определите, пожалуйста, о чем идет речь в каждом параграфе. And the homework exercise. You have to complete the email with the words or phrases below. И тапсырмасы. Бұл тапсырмада берілген сөздерді хаттың ішіне орналастырып шығыңыздар. Домашнее задание. Поставьте данные слова правильно в текст. Please do all the tasks. Goodbye.